Арма телекөрермен эфирде күндүзгү жаңалыктар студияда Токтор Калым. Солтүстүк Казакстан облусу Уалиханов аудандагы Кызыл Оба коруму алдагы убакта туристтик орталыкка айналмак. Мазарды зерттөө жумуштары быйылдыкка аякталды. Аткарылган жумушту көрүүгө облус акиминин орун басары Гани Нигметов барды. Бүгүндө тарыхый эскерткичтин 700 шаршы метр аумагы ашылып, жуурда гана сондагы молулардын биринен 1337 жылдары куюлган 4 бирдей монета, алтын сырга жана күмүс айна, сондай ак 14-15 гасырларга жататын башка да кундуу жадыгерлер табылды. 600 жылдан астам жер койнауында жаткан тарихи маңызды ескерткіш жайлы әріптесім Нұрсұлтан Тілектес тарқатып айтсын. Ұлы дала, қазақ жері бекерге бұлай аталмаған, өйткені топырағының өзі тұнып тұрған тарих. Бұл былтырғаны Уәлиханов ауданы Береке мен Қаратал ауылдарының маңынан табылған Қызыл Оба қорымы. 14-15 ғасырларға жататын қоныс тек облысымыз үшін ғана емес, тіпті Қазақстан үшін сенсациялық жаңалық болды. Өйткені бұл қорым теріскейдегі Алтын Орда мәдениетінің дамығандығы туралы мәлімет береді. Аумағы 700 шаршы метр, ал қабырғасының биіктігі 1,5 метрді құрайтын бұл ауқымды мазарда Шыңғыс ханның, нақтырақ айтсақ, Жошы ханның тікелей ұрпақтары жерленген. Археологтар бүгінге дейін мұнда 4 молан ашты, сүйектеріне қарасаңыз, оның екеуі ересек адам, ал екеуі балалар. Жалпы бұл солтүстік Қазақстан облысы үшін өте тарихи маңызды ескерткіш, өйткені бұл мазар 600 жылдан астам бойы жер қойнауында жатты. Қонысты зерттеу жұмыстары былтыр басталды. Павлодар мемлекеттік педагогикалық университетінің Марғұлан орталығы бастаған археологиялық экспедицияға жергілікті Қозыбаев университеті қолдау білдіріп, екеу ара меморандумға отырды. Нәтижесінде 2 жылдық қазба жұмыстарынан кейін мавзолей дерлік толықтай ашылып, тарихшылар мен ғалымдардың біршама болжамы расталды. Памятник, который мы изучаем, относится к периоду рассвета Золотой Орды. Біз зерттеп жатқан қорым Алтын Орда дәуірінің дамыған кезіне тұспа-тұс келеді, яғни сол жылдары салынған. Бірақ бұл мазар туралы мәліметтер тарихи деректер мен кітаптарда өте сирек кездеседі. Аталмыш қонысты аша отырып, біз сол кездегі адамдарды жерлеу тәсілінен хабардар боламыз. Ғимарат ерекше архитектуралық тәсілмен тұрғызылған. Құрылысшылар өз істерінің хас шебер екенін аңғаруға болады. Қабырғаларының биіктігі шамамен 20 метрге дейін жеткен. Қазба жұмыстары барысында осындағы молалардың бірінен 4 күміс монета табылды. Олар арабша жазумен ойылып, нақышталған. Бұл сол кездегі қазақ даласын мекендеген халық ислам дінін ұстанғанын аңғартады. Сондай-ақ монеталарда 1337 жыл деген жазу бар. Бұл өзбек ханның билік құрған кезіне тұспа-тұс келеді. Это зеркало с остатками двух видов тканей. Бұл айна мыс пен күмістің қосындысынан немесе сапасы төмендеу күмістен жасалған, мақта мен және Қытай жібегімен қапталған. Бұл жәдігер Алтын Орда дәуіріне жатады. Бұдан бөлек олардан алтын сырға, күнделікті тұрмысқа және шаруашылыққа қолданылған құрал жабдықтар да табылды. Олар қазір зерттеліп жатыр. Археологтар табылған жәдігерлерді тексеруге көп уақыт жұмсамау үшін көшпелі зертханада жұмыс атқарады. Қорымның порталы мен сақталған қабырғаларын негізге алған экспедиция жетекшілері жасанды жер серігі арқылы қоныстың толық макетін жасамақша. Мақсат тарихи ескерткішті туристік орталыққа айналдыру. Бұл жер туризм жағынан дамытуға да үлкен әсерін беруі мүмкін. Особенно біздің солтүстік Қазақстан жерін біледі, табиғаты керемет екенін. Бірақ тарихи жағынан да біздің өзіміздің өңіріміздің көрсететін жерлері бар екенін, осы жерге туристер, шетелден этнотуризммен айналысатын шетелдіктер әбден келуі мүмкін. Бұған келу үшін олардың жағдай жасау керек, жол, тағы басқа мәселелерін. Мен жаңа айтып кеттім, ғалымдарға министрлікпен бірлесіп, білім және ғылым министрлігімен бірлесіп бір үлкен жоба жасау керек, зерттеу жоба, музейфикация жобасын. Бұл жерде ашық аспанның астындағы музей ретінде жасау керек. Қорымдашу жұмыстарына жақын маңда орналасқан Береке және Қаратал ауылдарының тұрғындары да қолғабыс етуде. Суын әкеп береді. Енді қолымыздың техникамен келіп көмектесеміз осында. Ешқандай не алуға жоқ осында. Қолымызға келгенше, енді келешекте енді не болып жатса, көмегімізді аямаймыз ғой. Елдің игілігі үшін ойлаймыз. Келешекте бір туристік бір дүние ашылса, халыққа әлбетте көмек болады ғой, елге. Сол біз ойлаймыз, енді жол болса, жол салынса, қазір интернет ештеңе жоқ қой, соның бәрі келе ме деген ой ғой, сол көмек болса болады ма деп ойлаймыз енді. Мазар әлі толықтай ашылған жоқ, келер жылда мұнда қазба және зерттеу жұмыстары жалғаспақ. Археологтардың айтуы бойынша, жақын маңайда осыған ұқсас, бірақ көлемі жағынан шағындау тағы бірнеше мазар орналасқан. Келесі жылы оларда толықтай ашылып, зерттелетін болады.
Нұрсұлтан Тілектесов, Самат Есенғалиев, жаңалықтар қызметі. Бір өзі анестезиолог, реаниматолог, трансфузиолог, нефролог. Шалақын ауданы Сергеевка қаласындағы дәрігер Кенжетай Бекенов осы үш мамандықты қатар меңгерген. 24 жыл еңбек өтілі бар маман жүздеген адамның өмірін арашалап алғысқа бөлінген жан. Оның жерлесі Римжан Баянтаева болса, саналы ғұмырының 40 жылын мектепке бала тәрбиесіне арнаған екен. Бұл гемодиализ орталығы оның ашылғанына биыл 2 жыл. Созылмалы бүйрек ауруы кезінде гемодиализ емін науқастар аптасына кем дегенде 3 рет 4 сағаттан алады. Қазір уақытта мекемеде 8 науқас күнделікті ем-дом алуда. Аппарат арқылы бүйректер тазартылып, қан айналымдары реттеледі. Основная моя профессия, основная моя работа – это врач-анестезиолог-реаниматолог. Менің басты мамандығым анестезиолог-реаниматолог дәрігер. Қаламызда гемодиализ орталығы ашылғандықтан осы саланы білетін маман қажет болды. Нефролог және анестезиолог мамандықтары бір-біріне жақын болғандықтан осы жерге жұмыс істеуге келдім. Бұрын созылмалы бүйрек ауруына шалдыққан ауылдандықтар облыс орталығында ғана ем алуға мәжбүр еді. Енді Шалақын ауданында да осындай орталық ашылып, 2 жылдың ішінде ондаған адамға көмек көрсеттік. Кенжетай Молдосұлы Ресейдің Қорған облысында дүние келген, кейін Целиноград мемлекеттік медициналық университетінде жоғары білім алып, оны 1996 жылы тәмамдайды. Шалақын ауданына жұмысқа орналасады. Осы жерде болашақ жарымен кездесіп, отау құрып, 2 баланың әкесі атанады. Бүгінде үлгілі отағасы ардақты әке, білікті маман. Жанұясы өзі бізге үлгі болатын жанұя егері. Әке отағасы. Бірінші өз мамандығынан бөлек, ол жай әмбебап маман, міне бізге осы ауруханаға келіп атқан барлық жас мамандар, міне жай медбике болсын, дәрігер болсын, бәрі міне осы бірінші мамандығынан осыған біліктілігі қандай екенін, осы іске дайын ба ол кісілер. Соның бәрі осы біздің Кенжетай Молдосұлының бірінші тексеруінен өтеді. Осы жерде істеп кеткен қанша үлкен маман кісілер, солардың өзі қазір жоғары үлкен облыстарда, үлкен даже осы республиканың шет жағында жұмыс істеп жатыр. Оның бәрі осы Кенжетай Молдосұлының қолынан өткен жас мамандар болып келген. Шалақын ауданы Кривощеков ауылындағы орта мектеп мұғалімі Римжан Баянтаева 40 жыл математика пәнінен сабақ беріп келеді. Ұстаз қазір уақытта еңбек демалысында болғанымен білім ордасы білікті маманмен қош айтқысы келмейді. Предмет математики очень серьезный предмет. Барлығы математика пәнін қиын бірден түсіну мүмкін емес деп ойлайды. Алайда менің сабағыма келген әр оқушы тақырыпты жетік меңгере алады деп нақты айта аламын. Мәселен, оқушым Шучье қаласындағы математика бағытындағы мектептің білім грантын жеңіп алды. Бұл мектепке екінің бірі түсе бермейді. Римжан Кенесарығызы түрлі жылдарда мектеп директоры, тәрбиеші жөніндегі директордың орынбасары қызметін атқарған, бірақ ешқашан ұстаздық кәсібін тастаған емес. Сол себептен болар, оның еңбегі еленіп, биыл еңбек ардагері төсбелгі Жанбота Естайқызы, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі.